Атырау облысында ауыз су сапасын қадағалау жұмыстары күшейді. Зертханаға келіп түскен 800-ге жуық сынаманың 24-і гигиеналық талапқа сай болмай шыққан. Нәтижесінде су тазарту құрылғылары дезинфекцияланды. Қайталанған сынамалардан кемшілік табылған жоқ, мамандар ашық су көздерінде бақылауда ұстап отыр. 98 сынама алынды, оның ішінде санитарлық-химиялық және микробиологиялық көрсеткіштерге сәйкес емес сынамалар анықталып отыр. Бұл енді жылма-жыл су тасқыны болған кезде, жайық тасыған кезде сәуір-мамыр айларында болатын көрсеткіштер. Онан басқа банағы Қызылқоға ауданы мен Жылой ауданында тасқын тұрып қалған суларды вирусологиялық және патогенді флораға зерттеу жүргізіліп, қорытындысы бойынша вирус немесе банағы патогенді флора микробтары анықталған жоқ.